Ассалаумағалейкум, ферма фермерлер. Мынау біздің шылаушының үстіне осындай бір помидор шыққан. Қазір күз келіп, күн суытып жатыр да. И мынандай көк бөмбек болып тұр. Целый. И төгіп тұр мынау. Полностью уже тағы да гүлдеп жатыр. Қараңыздар, бір түп. И сосын мына жақтан да біреу шыққан. Бұл жерде де полностью бір түп бұл да. Қараңыздар үлкендігін. Бір 2 метр жер, даже 2 метрден көп жерді алып жатыр ұзындығы. И қараңыздар, мынандай көк бөмбек болып төгіп тұр мынау помидор. Мына жақтың бәрі. И мына жақта мынандай, мынаның арасының бәрі помидор. Мынандай болып төгіп тұр. И күз келіп жатыр, күн суытып жатыр. Бұлар пісе ма, піспей ма? Мына жақтың бәрі, мынаның арасының бәрі помидор. Полностью кәдімгі бір түп үлкен болып шыққан. Мына бастан ана басқа дейін. И мына жақта да.